Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз сендермен бірге қазақ тілінің 6 бөлімінің 1-ші тақырыбын өтетін боламыз. Тақырып қиял әлемі сиқыршылар деп аталады. Ең алдымен 1-ші тапсырманың асын орындаймыз, бірақ ол үшін алдымен мәтінді түсініп оқып алу керек. Жалпы мәтінде бір етікші туралы айтылады. Ол етікші өте кедей болады. Соңында оның кедей болғаны соншалықты бір қос етік тігетіндей ғана былғарыс қалады қолында. Сосын кеш болған кезде сол былғарыдан етік пішіп қояды. Қазір жатып ұйықтап алайын, сосын тұрған соң таңертең ертерек тұрып етік тігіп қоярмын деп ойлайды. Сөйтіп таңертең ерте тұрып қараса, оның етіктері дайын тұр. Етікші өзінің сенер-сенбесін білмейді, оны қолына ұстап, аударып, төңкеріп қарайды. Бірақ тігісінен бір мін таба алмайды. Оны бір сондай маман адамның қолынан шыққанын байқайды. Көп ұзамай сол етікті сатып алатын адам да табылады. Ол етікке қатты қызығады, оған көп ақша төлеп сатып алып кетеді. Сосын етікші базарға барып, 2 етік тігілетіндей былғары сатып алады. Оны да алып келеді де, кешке дейін оны пішіп, дайындап қояды. Бірақ тағы да шаршап, таңертең ерте тұрып тігіп қоярмын деп ойлайды да, ұйықтап қалады. Сөйтіп таңертең қараса, не болды деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Олар тағы да ол етіктердің дайын тұрғанын көреді. Ол қатты қуанып кетеді. Осылайша оның жоқшылық өмірі ұмыт бола бастайды. Ол күнде кешке пішіп дайындап қояды, бірақ таңертең тұрса, оның етіктері дайын тұратын болады. Сөйтіп кедейшіліктен арылып келе жатады. Сөйтіп бір күні тағы да бірнеше етікті пішіп қойып, ұйықтайын деп жатады да әйеліне айтады: "Бәйбіше, осы бүгін түнде ұйықтамай екеуміз көрейікші, етікті тігіп жүрген кімдер екен?" дейді. Сонда әйелі: "Жарайды, ұйықтамаса ұйықтамайық, көрейік кім екен" дейді. Сөйтіп үстелдің үстіне шырақ жағып қояды да, екеуі ұйықтамай күтіп отырады. Киімдердің артына тығылып қалып. Сөйтсе, түннің ортасында үйге кішкентай кісілер келеді. Олар етікшінің үстеліне шығып отыра қалып, кішкентай саусақтарымен пішілген былғарыны алып тіге бастайды. Таңертең әйелі күйеуіне айтады: "Бұл кішкентай кісілер біздің қолымызды байлыққа жеткізді. Біз де бұларға бір жақсылық жасайықшы. Сол кішкентай кісілер бізге түнде келеді ғой, күнде. Біз оларға киім дайындап қояйық, ал сен оған етік дайындап қой" дейді. Сөйтіп олар кішкентай кісілерге өздерінің сыйлықтарын дайындап, кешке қарай үстелдің үстіне қойып қояды. Кешке етікшінің үйіне етік тігуге келген кішкентай кісілер оның үстелдің үстінде жатқан сыйлықтарды көріп, қуанып, оны киіп алады. Бірақ сол күннен бастап олар етікшінің үйіне келмей кетті дейді. Бірақ сол кішкене етікші кісілердің арқасында бұл етікші өмір бақи бақытты ғұмыр кешеді дейді. Енді мәтіннің жалпы мазмұны осындай. Енді сол бойынша берілген ақпаратты растауымыз керек, немесе жоққа шығаруымыз керек. Ең бірінші, кешке пішіп қойған етіктер таңертең тігулі тұрады. Бұл әрине дұрыс. Жаңа өздерің естідіңдер. Екінші, етікшінің жоқшылықтан құтылуына кішкентай кісілер көмектеседі. Бұл да дұрыс. Ең соңында олар байи бастады. Үшінші, етікші мен әйелі кішкентай кісілерге өздерінің риза екендігін білдіреді. Бұл да дұрыс. Неге? Өйткені олар сол кішкентай етікшілерге арнап сыйлықтар дайындап қойды. Кішкентай кісілер сыйлықтарды алған соң да етікшіге ұзақ уақыт көмектесіп тұрады. Ал бұл дұрыс емес, бұрыс. Себебі олар сол сыйлықты алғаннан кейін етікшінің үйіне келмей кетті. Енді бірінші тапсырманың әсін орындаймыз. Ол үшін мәтін мазмұнының баяндалу ретін табу керек. Ең бірінші мәтінде кедей етікшінің өмірі туралы айтылды. Бірінші әсі болады. Одан кейін етікшінің аң-таң болуы, себебі етікші тігілген етіктерді көрген кезде қатты таң қалды. Аң-таң болу деген таң қалу деген мағынаны білдіреді. Үшіншіде етікшінің жоқшылықтан құтылуы. Осы кішкентай етікшілердің арқасында ол жоқшылықтан құтылып байи бастады. Бұл жауабы. Төртіншіде етікші мен әйелінің түнгі қонақтарға жасаған сыйы. Олар әйелі екеуі
аяқ киім және басқа да киімдер тігіп сыйлық дайындап қойды. Г жауабы. Бесіншісінде А жауабы етікшінің бақытты ғұмыр кешуі. Сол кішкентай көмекші етікшілердің арқасында осы етікші байлыққа кенеліп бақытты ғұмыр кешті. Ары қарай бірінші тапсырманың бысына көрсек, бұл жерде мәтінге ұсынылған тақырыптың бірін таңдаңдар, немесе өздерің тақырып қойыңдар, себебін түсіндіріңдер дейді. Мен түнгі қонақтар, сиқырлы көмекшілер, ерінбеген етікші болады деген тақырыптардың ішінен сиқырлы көмекшілер деген тақырыпты көбірек сәйкес келеді деп есептеймін. Себебі сиқырлы көмекшілер, олар сиқырлы болды, себебі олар тек қана түнде келетін, және өздері кішкентай болса да үлкен етіктер дайындап қоятын, және таңертең жоқ болып кететін, және сол етікшінің баюына көмектесті. Сендер қайсысын ойлайтын едіңдер? Өздерінде ойланып көріңдер ары қарай. Енді бірінші тапсырманың В-сы. Өзара мағыналас сөздерді сәйкестендіріңдер. Бірінші тоқсанда біз синонимдерді өткен болатынбыз. Соған байланысты бірінші жағында сендерге тұрақты тіркестер беріліп тұр, бірінші бағанда, ал екінші бағанда олардың мағыналары беріліп тұр. Көз шырымын алу деген сөздің мағынасы ол ұйықтау дегенді білдіреді. Одан кейін аузын ашып қалу тіркесінің мағынасы таң қалу дегенді білдіреді. Көзін тайдыра алмау деген тіркестің мағынасы көзін ала алмау дегенді білдіреді. Көз ілеспеу деген сөздің мағынасы өте жылдам дегенді білдіреді. Жұрдай болу деген сөз барынан айырылу дегенді білдіреді. Ал асқан ісмер адам, іске шебер адам, яғни қолынан барлығы келеді дегенді білдіреді екен. Мына тұрақты тіркестерді есте сақтап қалуға тырысыңдар, себебі егер сол тұрақты сөз тіркестерін қолданып сөйлейтін болсаңдар, сендердің тілдерің әдеби тілге жақын болады және өте көркем, әдемі сөйлейтін боласыңдар. Енді бүгінгі тақырыпта, грамматикалық тақырыпта бар, өткен 90-да сендер фонетика мен лексикологияны өткен болсаңдар, енді бұл 90-да осы сөз жасамды өтетін боламыз. Сөз жасам бұл өзінің аты айтып тұрғандай жаңа сөздердің жасалуы дегенді білдіреді. Ол да қазақ тілінің бір үлкен саласы. Енді жаңа сөздердің жасалу жолының 4 түрі бар. Біріншісі ол жұрнақ жалғану арқылы, екі сөздің бірігуі арқылы, екінші жолы, үшінші жолы екі сөздің қосарлану арқылы, төртінші жолы екі сөздің тіркесуі арқылы, жұрнақ жалғану арқылы. Яғни бір сөзге біз жұрнақ жалғаса, жаңа сөз пайда болады. Мысалы, ән, оған ш деген жұрнақты жалғаған кезде әнші деген жаңа сөз пайда болды. Мысалы, оқу, бұл жерде оқу деген етістік мағынасында тұрса, оқулық, оған лық деген жұрнақты жалғаған кезде біз зат есім алдық. Осылай жұрнақ жалғау арқылы біз жаңа сөздер жасай аламыз. Екінші, екі сөздің бірігуі арқылы. Яғни, мына жерде сөз және жасам деген екі сөзді біріктіру арқылы бізде жаңа сөз жасалып тұр. Екінші, қалам және сап деген екі сөзді біріктіру арқылы бізде тағы да жаңа сөз жасалып тұр. Қалам, сап. Ал негізі бөлек-бөлек алсақ, әрқайсысы әртүрлі мағынаны білдіретін сөздер. Үшінші жолы екі сөздің қосарлану арқылы. Ата және ана деген екі сөз бөлек-бөлек туыстық қатынасты білдіретін сөздер. Ал екеуін бірге қоссақ, онда ол басқа мағынаға өтеді. Ата, ана деген біздің әке-шешемізді білдіреді. Ал бала, шаға. Бала деген сөздің мағынасы бар, ал шаға деген сөздің мағынасы жоқ. Бірақ бала деген бір ғана баланы білдіретін болса, бала шаға деп айтқан кезде ол жерде көп бала деген мағынаны білдіріп кетеді. Жаңа сөз жасалып тұр. Төртінші, екі сөздің тіркесу арқылы да жаңа сөздер жасалады екен. Мысалы, 10, 9, сән, үлгісі, әрқайсысы жеке-жеке алған кезде басқа-басқа сөздерді білдірсе, біріккен кезде олар бір ұғымның атауы болады. Енді сөздің құрамы
түбірден және қосымшадан тұрады. Сөздің түбірі дегеніміз не? Ол ешқандай тұлғалық бөлшектерге бөлінбейтін түпкі бөлшегі. Сөздің ең түпкі бөлшегі және жаңа сөз жасаудың негізі. Біз жаңа сөз жасаған кезде сөздің түбірі арқылы жасайды екенбіз, және түбір одан ары қарай бөлінбейді. Мысалы, оқу, ас, қалам деген сөздерді алсақ болады. Кез келген сөздің түбірі болады, Енді, ал сөздің қосымшасының екі түрі болады. Жұрнақ және жалғау. Жұрнақ сөзге жалғанған кезде сөзге жаңа мағына береді. Ал жалғау сөз бен сөзді байланыстыру үшін қажет бізге. Мысалы, ас деген сөз тағам, тамақ деген мағынаны білдіреді, Ал асхана дейтін болсақ, сол тамақ жейтін орынды білдіреді. Мүлдем басқа мағынаға айналып кетті. Ал осы сөзге жалғау жалғап көрейікші. Ас, сол әлде сол тағам, тамақ деген мағынаны білдіреді. Асты, мысалы, сен маған асты беріп жіберші, тамақты беріп жіберші десек, соңындағы т деген жалғау оның мағынасын ешқандай да өзгертпейді. Әлі сол тамақ деген мағынада тұр. Ал жұрнақ болған кезде, хананы жалғаған кезде бізде ол бір ғимаратты білдіріп кетіп еді. Аспен, мысалы, аспен ойнауға болмайды, Ол жерде де тамақпен деген мағынаны білдіріп тұр. Ешқандай сөздің мағынасына әсерін тигізіп тұрған жоқ. Тек оны басқа сөзбен байланыстыру үшін ғана қажет жалғау. Келесі, оқулық. Оқу ол іс-әрекеттің атауы. Мысалы, бір нәрсені оқу, оған лық дегенді қосқан кезде, оқулық дегеніміз не екенін бәріміз білеміз. Ол кітап, басқа зат есім шығып кетті. Алғашында іс-әрекет еді, кейін зат есім, бір заттың атауы болып кетті. Ал келесі, оқыдым, оның мағынасы өзгерген жоқ. Дым деген жалғау, жіктік жалғау. Мен оқыдым, өткен шақты білдіреді. Әлі сол баяғы іс-әрекет өзгерген жоқ. Келесі, қалам деген сөзді білеміз. Ол біз бір нәрсені жазу үшін пайдаланатын құрал. Оған гер деген жұрнақты жалғайтын болсақ, жазушы деген мағынаны білдіріп кетеді, қаламгер деген. Алғашында ол құралдың атауы еді, кейін ол адамға айналып кетті. Қалам сап. Бұл жерде де жаңа сөз пайда болып тұр. Келесі, қаламмен, мен деген жалғауды жалғайтын болсақ, ол сөздің мағынасы өзгермейді. Мен қаламмен жаздым, мысалы. Әлі сол баяғы құралдың атауын білдіріп тұр. Тек қалам және жаздым деген екі сөзді байланыстыру үшін бізге мен деген септік жалғауы қажет болды. Көмекте септіктің жалғауы. Біз оны жалғадық. Сөздің мағынасына өзгеріс енген жоқ. Қаламды, бұл жағдайда да тура солай. Екінші тапсырмаға өтейік. Осы өткен тақырыбымызға байланысты берілген сөздерді түбір және туынды сөздерге бөліп жазыңдар. Енді туынды сөздер дегеніміз не? Туынды сөздер дегеніміз жаңа біз айтқандай, алдыңғы жол біз айтқандай, мынау жұрнақ арқылы жасалған сөздер, олар туынды сөздер болады. Ал ештеңе жалғанбай түбір тұлғасында тұрса сөз, ол негізгі сөздер болады. Түбір сөздер немесе, міне, түбір сөздерге мынаның ішінде кедей, етік, былғары, ұйқы, адам, түн, саусақ, кісі, би, өлең, әйел, ой, көйлек, шалбар, көз, үстел, күрте, біз, сен, ұйқы, сөз, жұмыс, өмір деген сөздерді жатқызамыз. Ал туынды сөздерге етікші, себебі етік деген сөзден ші жұрнағын жалғау арқылы етікші деген жаңа сөз жасап отырмыз. Ісмер, киім, түбірі ки,
ім деген жұрнақ арқылы тапшылық, түбірі тапшы, лық деген жұрнақ жалғау арқылы жаңа сөз жасап отырмыз. Сәттілік, сәтті, лік деген жұрнақ арқылы жоқшылық, жоқ, шылық. Сыйлық, түбірі сый, лық жұрнақ, тігіс, түбірі тік, іс, бұл жұрнақ. Демек, туынды сөз деп отырғанымыз ол бір сөзден басқа бір сөзді жасау, жаңа бір сөз пайда болса, ол туынды сөз болады. Сол сөзден туған сөз деген сияқты мағынада, Үшінші тапсырма, сөздерді жасалу жолына қарай топтастырыңдар. Біз алдында жаңа айтып кеттік, сөздер жұрнақ арқылы, екі сөздің бірігу арқылы, екі сөздің қосарлану арқылы және екі сөздің тіркесу арқылы жасалады деп. Осы берілген сөздерді бөліп жазу керек. Жұрнақ арқылы сәттілік, тапшылық, етікші, іспер, пішулі, жоқшылық, байлық, жақсылық, сатушы, тігіс сөздері болады. Сәтті түбір, лік, жұрнақ. Тапшы түбір, лық, жұрнақ. Етік түбір, ші, жұрнақ. Ісмер, іс түбір, мер, жұрнақ. Пішу, піш, жұрнақ. Піш түбір, у, жұрнақ. Лі, тағы да жұрнақ. У деген тұйық етістіктің жұрнағы. Біліп жүріңдер. Жоқшылық түбірі жоқ, шылық, жұрнақ. Түбірі бай, лық, жұрнақ. Түбірі жақсы, лық, жұрнақ. Түбірі сат, у, тұйық етістіктің жұрнағы. Шы, жұрнақ. Тігіс түбірі тігік, тік, іс, жұрнақ. Енді екі сөздің бірігуінен таң және ертең деген екі сөздің бірігу арқылы бізде жаңа сөз жасалып тұр. Бірнеше түбірі бір, неше дегенде екінші түбір, демек екі сөздің бірігуінен жасалып тұр. Аң, таң, екі сөздің қосарлануынан жасалатын сөздерді анықтау өте оңай, олардың ортасында дефис болады. Беті, қолы, екі сөздің тіркесуінен, яғни екі сөз тіркесіп келеді бір сөзде, бір мағынаны білдіреді сөйтіп. Түн ортасы, сатып алушы. Төртінші тапсырма, артық сөзді сызып, себебін түсіндіріңдер дейді. Үлгіге сатып алушы, етікші, адам деген сөздерді берген. Себебі адам бұл қатардағы жалғыз негізгі түбір сөз дейді. Енді А нұсқасын көрейік. Жақсылық, бақыт, өмір, арман. Бұл жерде жақсылық деген жауап болады. Неге? Себебі бақыт, өмір, арман деген сөздердің барлығы түбір сөз, ал жақсылық деген сөз ол туынды сөз. Қос, бір, бірнеше, төрт, екі деген Ә нұсқасында бұл жерде бірнеше деген сөз болады. Себебі қалғандарының барлығы бір ғана түбірден тұрады, ал бірнеше деген сөз екі түбірден жасалған. Бұл нұсқасында кішкентай, әдемі, түгілі, үлкен деген сын есімдер берілген, бірақ бұл жерде түгілі деген жауап болады. Себебі ол туынды сын есім болады, лі деген жұрнақ арқылы жасалып тұр. В жауабында етікші, көйлек, шалбар, күрте. В нұсқасында етікші деген жауап болады. Қалған сөздердің барлығы себебі негізгі түбір сөздер, ал етікші деген ол туынды түбір сөз. Ші жұрнағы арқылы жасалып тұр. Бесінші тапсырмаға өтетін болсақ, үлгі бойынша берілген сөздерді түбір мен қосымшаға ажыратыңдар дейді. Балалық түбірі бала, лық, қосымша. Түнгі түбірі түн, гі, жұрнақ. Достық түбірі достық, жұрнақ. Ісмер түбірі іс, мер, жұрнақ. Мына жерге қосу қоюды ұмытып кетіппін. Тазалық түбірі таза, лық, қосымша, жұрнақ. Жұмысшы түбірі жұмыс, шы, жұрнақ. Түбірі өнер, лі, жұрнақ, өнерлі. Оқулық түбірі оқу, лық, жұрнақ. Сыныптас
түбірі сынып, тас, жұрнақ. Қалалық, түбірі қала, лық, жұрнақ. Қысқы, түбірі қыс, қ, жұрнақ. Аудандық, түбірі аудан, дық, жұрнақ. Сәттілік, түбірі сәтті, лік, жұрнақ. Тігінші, тігін, ші, жұрнақ. Шеберхана, түбірі шебер, хана, жұрнақ. Енді 6-шы тапсырмада 28-ші аудионы тыңдау керек. Бұл жерде Алдаркөсе мен байдың ортасындағы әңгіме, солардың хикаясы айтылады. Алдаркөсе бір суық күні сыртта келе жатады. Сөйтіп алдынан анадай жерден бір аттылы адамды байқайды. Ол бір жылы үй болса ғой деп армандап келе жатады. Сөйтіп үстіндегі шапаны шұрық тесік екен. Сол тесіктердің барлығынан жел кіріп, бойында ешқандай жылу болмай, қатты тоңып келе жатады. Алыстан көрінген қараның бай адам екендігін аттың жүрісінен байқап қояды. Сөйтіп, бай оның қасына жақындаған кезде Алдаркөсе өзі бір ыстықтап тұрған адам сияқты кейіп танытады. Бай да қатты тоңып келе жатыр екен. Бірақ оның үстіндегі киімі сондай қалың, түлкі ішіктен жасалған, түлкі терісінен жасалған ішік екен. Сөйтіп, Алдар айтады: «Әй, сен үстіңдегіңнен тоңып тұрған жоқсың ба?» деп. Сөйтсе Алдар айтады: «Жоқ, менің үстімдегі шапанымның бір тесігінен кірген жел екінші тесігінен өтіп кетеді. Мен дым тоңып келе жатқан жоқпын. Солай мен қатты ыстықтап келе жатырмын» дейді. Бай қатты қызығады оның киіміне, өйткені өзі қатты тоңып келе жатыр ғой. Сосын айтады: «Маған берші ана үстіңдегі киіміңді, қатты қымбатқа сатып аламын» дейді. Бірақ Алдар: «Жоқ, болмайды, бере алмаймын» дейді. Содан бай оған өзінің үстіндегі киіммен қосып, астындағы атын да беріп кетеді. Осылайша байды алдап түсірген екен. Осындай оқиға. Және осы киімді, атты ұялмай басқа жерлерге киіп барып жүреді. Себебі оның үстіндегі киімдер сондай лайықты, барлық жерге киюге болатын сондай киімдер болады. Ешқандай қысылмай киюге болатын киімдер болады. Сонда халық сұрайды одан: «Сен мына киімді, атты қалай алдың, қайдан алдың?» деп. Сол кезде Алдаркөсе айтады екен: «Жолдың алыс жақынын жортқан білет, дәмнің ащы тұщысын татқан білет» деп. Енді 6-шы тапсырманың асын орындайық. Біріншісінде мәтін мазмұнына сәйкес келетін жауаптарды табу керек. Біріншісінде Алдаркөсенің басты арманы бұл жылы үй болды. Екінші, алыстан көрінген адамның бай адам екендігін Алдар оның үстінде киімнен емес, атының жүрісінен біліп қойды, анадайда келе жатқан кезде. Үшінші, Алдар ыстықтап келе жатқан адамдай кейіп танытады, өйткені оның үстінде киімді алғысы келді ғой. Төртінші, бай үстіндегі түлкі ішіктен жаурап келе жатыр екен. Ол сондай қымбат, қалың киім болса да, күн қатты суық болғаннан кейін ол тоңып келе жатады. Енді 6-шы тапсырманың әсіне өтейік. Бұл жерде қарамен берілген сөздің мағынасын табу керек. Алдар бірде жапан далада жортып келе жатып, сұмдық тоңады. Бұндағы сұмдық деген сөздің мағынасы қатты тоңады деген мағынаны білдіреді. Екінші, аяқ қолының жаны кетіп, бас сұғар үйді армандайды. Бас сұғар деген сөздің мағынасы кіретін үй. Жылынатын үй емес, кіретін. Бас сұғу деген кіру деген мағынаны білдіреді. Сақылдаған сары аязда тоңбаса, түлкі тоны бар адам ғана тоңбайды. Сары аяз деп бұл жерде аяздың түсін айтып тұрған жоқ, сары түсті болмайды. Қатты суық деген мағынаны білдіріп тұр. Сақылдаған сары аяз болып тұр деп айтады. Қатты суық болған кезде біздің халқымыз
Келесі 6-шы тапсырманың басында мәтіннен алдардың айтқан мақал мәтелін тауып, мағынасын түсіндіру керек. Екінші, жолдың алыс жақынын жортқан білет, дәмнің ащы тұщысын татқан білет дейді. Осы мақал мәтелді алдар айтқан болатын. Енді 6-шы тапсырманың басында берілген сөздерді екі сандыққа бөліп жинаңдар дейді. Түбір сөздер мен туынды сөздерді тағы да ажырату керек. Бүгінгі грамматикалық тақырыпқа байланысты берілген тапсырма. Оны да жұрнақ бар ма, ол сөзде жұрнақ жоқ па, соған байланысты бөліп ажыратамыз. Түбір сөздерге бай, тон, ауыл, түтін, дала, суық, үй, жылы, жүйрік, ақша, түлкі, қасқыр, жел, ел, ішік, бөрік, бас сөздері жатады. Туынды сөздерге аттылы, түбірі атты және лы деген екеуі екі бөлек жұрнақ. Адамдай, түбірі адамдай жұрнақ. Құстай, түбірі құстай жұрнақ. Ұшқыр, түбірі ұшқыр жұрнақ. Көңілді, түбірі көңілді жұрнақ. Күлкі, түбірі күлкі жұрнақ. Тесік, түбірі тесік жұрнақ. Жылу, түбірі жылы у деген жұрнақ, тұйғы етістіктің жұрнағы. Жыртық, түбірі жырт, ық жұрнақ. Кісідей, түбірі кісі, дей жұрнақ. Жамау, түбірі жама, у жұрнақ, тұйық етістіктің жұрнағы. 7-ші тапсырмада сөздерді жасалу жолына қарай кестеге орналастырыңдар дейді. Бұл жерде де бағанағыдай сөздердің жасалуының 4 түрлі жолы бар еді. Жұрнақ арқылы, екі сөздің бірігуінен, екі сөздің қосарлануы арқылы және екі сөздің тіркесуі арқылы жасалған сөздерді бөліп жазуымыз керек. Жұрнақ арқылы жасалған сөздерге атты, түбірі атты жұрнақ. Ақылды, түбірі ақылды жұрнақ. Дәмді, түбірі дәмді жұрнақ. Тастай, түбірі тастай жұрнақ жатады. Ал екі сөздің бірігуінен жасалған сөздерге күн және шуақ деген екі сөздің бірігуінен жасалған күн шуақ. Ешқандай, еш және қандай сөздердің бірігуінен жасалған. Қол орамал, қол және орамал деген сөздердің бірігуінен жасалған 3 сөз жатады екен. Енді жаңа өткен тапсырмада айтқан болатын, қосарлану арқылы жасалған сөздерді табу оңай. Олардың ортасында дефис тұрады. Аяқ қолы, бет аузы, ашы тұшы, алыс жақын, аман саулық деген сөздер екі сөздің қосарлануы арқылы жасалып тұр. Келесі, екі сөздің тіркесуінен жасалған сөздер бұл мәз болу, 77, 88 сөздері. Екі сөз бір-бірінің қасында жазылады, бірге жүреді және бір мағынаны білдіреді біріккен кезде. Ал жеке-жеке тұрған кезде білдіретін мағыналары басқа. 8-ші тапсырма. Берілген сөйлемдер неше мағынада қолданылады? Әр мағынасына жеке-жеке сөйлем құрап жазыңдар. Бұл өткен 90-да өтілген, көп мағыналы сөздерге байланысты берілген, амоним сөздерге байланысты берілген тапсырма. Бірінші, жас деген сөз. Ол 3 түрлі мағынада қолданылады. Мен жаспын, мен кішкентаймын деген мағынада, көңілім босап, көзіме жас келді. Жас бұл жерде біздің көзімізден ағатын сұйықтық, Жас келсе іске. Ол ересек, кішкентай да емес, қатты үлкен де емес, орташа жастағы адамды айтады, жас келсе іске. Осындай 3 мағынасы бар екен. Екінші, қас. Бұл сөз 3 түрлі мағынада қолданылады. Менің інімнің қасы қалың. Қас ол біздің дене мүшеміз біреуі. Екінші, екеуі бір-бірімен қас жау. Қас деген сөз бұл жерде жау деген мағынасында қатты, бір-бірімен тату емес, бір-бірімен қатты жау деген мағынада. Үшінші, үйдің қасында кітап дүкені бар. Жаны, маңы деген мағынаны білдіреді. Үшінші, түс деген сөздің 3 түрлі мағынасы бар. Ол көліктен асықпай түсті, іс-әрекетті білдіріп тұр, түс деген сөз. Сабақ түске дейін болады, бұл мезгілді білдіріп тұр. Көйлегінің түсі қып-қызыл екен, қызыл, жасыл деген сияқты түстерді білдіріп тұр.
Төртінші, асық. Екі түрлі мағынасы бар. Сабақ біткен соң үйге асықтым. Іс-әрекетті білдіріп тұр. Ернұр кешке дейін асық ойнап, қызығына түсіп кетті. Бұл жерде анау ойынның атауы. Бесінші, жақ. Бұл сөзде үш мағынада қолданылады. Үй жаққа көп қонақ келді. Үй жаққа деген үйімізге деген мағынаны білдіреді. Біздің үй жағымызға, біздің үйге деген мағынада. Мен қандай жағдай болса да сенің жағыңдамын, сені қолдаймын деген мағынаны білдіреді. Сөйлей жағым талып кетті. Бұл біздің дене мүшемізді білдіріп тұр. Алтыншы, бақ. Жеміс ағаштары пісіп, әкемнің бағы жайнап тұр. Жеміс-жидектер пісетін кәдімгі үйдегі ауладағы орын. Оның басының 5 елі бағы бар екен. Демек, бақытты сондай адамды біз бағы бар екен деп айтамыз. Жетінші, алма. Бұл сөзді екі түрлі мағынада қолдануға болады. Мен қып-қызыл алманы жақсы көремін, немесе мен келгенше бұл заттарды алма деген іс-әрекет. Келесі 9-шы тапсырма, ең соңғы тапсырма. Берілген сөздерден жұрнақ арқылы жасалған сөздер мен жалғау жалғанған сөздерді екіге бөліп жазыңдар. Жаңа біз айтқандай, жұрнақ ол сөздің мағынасын өзгертеді, ал жалғау ол сөздерді бір-бірімен байланыстырады. Сиқыршы, түбірі сиқыр, шы деген жұрнақ. Сиқыршылық, түбірі сиқыр, шылық деген бөлек-бөлек екі жұрнақ. Сиқырлық, түбірі сиқыр, лық жұрнақ. Сиқырлы, түбірі сиқыр, лы жұрнақ. Сиқыр мен, бұл жерде сиқыр сөзінің мағынасы өзгермейді. Мен деген көмектес септіктің жалғауы. Сиқырға, түбірі сиқыр, ға деген барыс септіктің жалғауы. Сиқырдың, түбірі сиқыр, дың деген әлік септіктің жалғауы екен. Балалар, осыдан кейінде келесі тақырыптарды қарап отыру үшін біздің каналға жазылып кетуді ұмытпаңдар. Сау болыңдар.